Қараңдар, Телеграмға кіресіңдер, мына жерде поискке басасыңдар да, өркен от нүкте отбасыбанк нүкте kz дегенді тауып аласыздар. Соны тапқаннан кейін қарасаңыздар, міне, 22-сі күні бүкіл аймақ, Қазақстанның бүкіл аймағы, Абай облысы, Ақмола, Ақтөбе, Алматы, Астана қаласы бар, Атырау, кете береді, кете береді, бәрі бар. Тек Алматы ғана қаласы жоқ, қалған барлық, Шымкент қаласы бар, бүкіл облыс. Осының ішінен кіресіздер да, өздеріңіздің тізімдеріңізді қарайсыздар. Бұл жерде тізім, арендный жильеға кім өтті, достар, солардың тізімдері тұр. Фамилияңыз бар болатын болса, бір 5 күннің ішінде осы отбасыбанк.kz сайтына кіріп, сіздер подтверждение жасауларыңыз керек. Яғни сіздерге арендный жилье үкімет тарапынан сізге беріп жатыр үйді. Егер сол тізімде болсаңыз, 5 күннің ішінде жауап қайтарыңыздар, достар. Егер 5 күннің ішінде жауап қайтармасаңыздар, ол үй келесі адамға өтіп кетеді, сіз үйсіз қалып қоясыз. Сондықтан барлық кезекте тұрған азаматтардың бәріне жіберіңдерші, қарап шықсын. Мысалы, Астана қаласына кіріп қарайық. Міне, ашасыздар, тізімден бәрін қарап шығасыздар. Міне, қаншама адамға бәрі арендный жилье берген, неше бөлмелі, неше адамдар берілген, қай қаладан, міне, қанша бөлме берілген, қандай площадь, қай этаждан, барлығы, міне. И мына жерде актуальный клиент подписал, проверка, бәрі, бүкіл ақпараттар тұр. Достар, кіріп қарап алыңыздар.